Алматы орталық мешітінің азан кейзет сайты ұсынады. Құранда Алла субхана ва тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жайында ва иннака ла аля хулуқин азим. Сен сондай бір көркем мінез құлықтың иесісің деді. Алла тағаланың өзі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның мінез құлығын мақтап жатыр. Сен көркем мінез құлықтың иесісің деп жатыр. Біз сол көркем мінез құлықтың иесі болған, ерекше құлшылықтың иесі болған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға еру үшін әлбетте тануымыз керек. Жақсы көретін болсақ, сол кезде Алла тағала бізді жақсы көреді. Біздің жүрегімізде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға деген махаббатымыз ерекше болуы керек. Ол жай ғана бір сүннет немесе мустахаб болған амал емес. Ол сіздің иманыңыздың көрсеткіші. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадис шарифінде «Ла юмину ахадукум хатта акуна ахабба илейхи мин нафсихи ва валадихи ва нас яджмаин». Кімде кім мені өзінен, бала шағасынан, дүниеден артық жақсы көре алмаса, ол адам толық иман келтірген бола алмайды деді. Ол адам толық мұмин бола алмайды деді. Яғни, сіздің иманыңыздың кемелденуі де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды жақсы көруіңізге тікелей байланысты.